Бұл 13 жасар Настя Асиновскованың көрмеге қойылған туындысы. Ол Батыс Қазақстан облысының зерде бұзылыстары бар балаларға арналған арнайы мектеп-интернатының тәрбиеленушісі. Көрмеге келушілер аталмыш картинаны атақты испан суретшісі Пабло Пикассоның туындысына ұқсатты. Мен телефон алуға келгенмін, бірақ кірген бетте картиналар көзіме түсті. Олар жай, қарапайым суреттер емес, ерекше картиналар. Яғни картинаны салған адамның тырысқандығы байқалады. Аялаған алақан қоғамдық қайырымдылық қоры тұрақты түрде ерекше қажеттілігі бар балаларды сурет салуға баулайды. Туындысы ерекшеленсе, жыл сайын өткізілетін көпшілік назарына ұсынылады. Қазір көшпелі көрмеде 300-ге жуық картина бар. Жобаның идея жетекшісі Рада Хайрушеваның басшылығымен Батыс Қазақстан облысының 1000-нан астам ерекше балалары бояулардың көмегімен сөйлеуді үйренді. Такие выставки необходимы. Бұндай көрмелер әлемге және біздің қоғамға қажет. Себебі ересектер балалардан да көп нәрсе үйрене алатыны көрсетеді. Яғни балалардың әлемге деген көз қарасынан. Бұл картиналар балалардың ішкі жан дүниесінің көрінісі. Демек, біз бұл картиналардан балалардың бізден нені қалайтынын түсіне аламыз. Өтетін орын мен балалардың құнды туындыларын тасымалдау жастар ресурстық орталықтар мен волонтерлік ұйымдардың мойнында. Келесі жылы жоба шетелдік көрерменнің жүрегін жауламақшы. Ресей, Германия, Италия, Норвегия және Ұлыбритания мен алдын ала келісімдер бар, дейді жоба басшысы. Рада Хайрушева шығармашылық бір тілде сөйлейтін өнер кілті екеніне сенімді. Тілек Қайыржан, Дархан Сағын, Шоқан Таукей, Көкше, ақпарат.